Армысыз ағайын, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар, студияда Қайрат Сәбетбекұлы және әріптесім Бұлбұл Қалнұрқызы. Қазір көретіндеріңіз. Жамбылдағы жарылыс кезінде жоғалған 3 азаматтың жеке бас деректері анықталды. Төтенше жағдайдан кейін Нұрлан Ермекбаев отставкаға кетіп, орнына жаңа қорғаныс министрі тағайындалды. Алматыда стоматологияға тіс жұлдыруға барған жас қыз емдеу үстелінде жан тәсілім етті. Қайғылы жағдай қалай болған, дәрігерлерге қатысты қандай жаза қолданылады? Әлеуметтік желіде полицейге қол көтерген азаматтың видеосы тарады. Артынша аудандық полиция басқарма басшысының орынбасары жұмыстан босатылды. Тіс жұлуға барып тіл тартпай кетті. Алматыда 22 жастағы Мария Сергеева жекеменшік клиникалардың бірінде дәрігерлердің кесірінен көз жұмған. Қан жұтқан марқұмның туыстары дәрігерлер бір емес, бірнеше тісті алып тастағылар келген дейді. Мән-жайды Назкен еркін анықтап көрді. Маши больше нету. У меня, говорит, нету сестры. Мы с супругой не поняли, в чем дело. Көзінің қарашығы қызын жоғалтқан әке қазір осылай қара жамылып отыр. Суыт хабарды ұлынан естіген Александр Сергеев қала сыртындағы үйінен бірден клиникаға келген. Бірақ ол кезде тым кеш еді. С нас сняли показания. Полиция қызметкерлері сол жерде түсініктеме алды. Мәселені сот арқылы шешеміз. Арыз жазып, адвокат жалдаймыз. Кінәлілер жазасын алуы керек. Мұндай отаны жасамастан бұрын арнайы орталыққа сынама тапсыру керек екен. Түсініксіз тұстары көп. 26 тамыз күні тісін жұлдырмақ болған Мария Александровна жекеменшік емханаға болашақ күйеу жігіті Артур Литвиновпен бірге барған. Артурдың сөзінше ота түскі бірге белгіленген. Арада 3,5-4 сағат өткен соң ол Марияның көз жұмғанын сол жақтағы дәрігерлерден естіген. Я просто впал в ступор. Басыма жай түскендей болды. Сенбедім. Дәрігерлер наркоз әсерін жою үшін оған бір препарат еккендерін. Бірақ ол анафилактикалық шоққа әкеп соқтырғанын айтты. Олар 2 сағат бойы оның есін жидырмақ болған. Марияның жүрегі көтермеді. Күйеу жігіттің сөзінше қыздың ақыл тісі дұрыс өспей ауруы жанға батқан. Артур дәрігерлер шығып келе жатқан бір емес, бірден 4 тісті жұлу керек деп жазған дейді. Не үшін анестезия қолданылғанын, неге жедел жәрдем шақырмағандарын түсінбейді. Наркозды кетіру үшін қандай дәрі салынғаны да белгісіз. Бұл дәл сол тісін емдетемін деп келіп, о дүниелік болып кеткен қыз келген жекеменшік клиника. Емхананың есігі қазір құлып тұр. Ал бұл жерді білетін тұрғындардың сөзінше, ғимараттың есігі бірнеше күннен бері жабық тұр. Нысан әкімшілігі бірдеңеден сезіккендей, келген жұртты шетке есіктен әрі қайсысын жеке-жеке сұрастырып ішке кіргізіп жатыр. Здесь раньше можно было проходить УЗИ, сейчас мне сказали уже с этого входа, что теперь уже только беременным проводят УЗИ. А так раньше они говорили, что да, есть. Клиникадағылардан жауап алуға барған түсірілім тобымызда ішке кіре алмады. Ондағы қызметкерлер мекеме басшылығы орнында жоқ деп ат тондарын ала қашты. Директор келмейінше кіргізе алмаймсыз, директор жоқ қазірше. Ол кісі қайда? Директор бізге солай бұйрық көрген. Мен келмей, ешқандай журналист не қабылдамаңдар. Директорыңыз қашан келеді? Иә. Қашан келеді директорыңыз? Білмеймін, қазір звонда білеміз. Вы знаете, да, что вот у вас здесь человек умер? А нет, я откуда знаю? Журналистер келсе кіргізбе деп айтыпты, значит, келмеген деп өшірі болған болып тұр ғой. Кім айшылы? Мен болмаймын. Бұл жағдайға қатысты қазір қылмыстық іс қозғалып, тергеу басталған. Данный факт зарегистрирован. Қылмыстық кодекстің 317 бабы, яғни медициналық немесе фармацевтикалық қызметкердің кәсіби міндеттерін тиісінше орындамауы, абайсызда өлімге әкелуі тармағы бойынша іс қозғалды. Тексерумен әуес аудандық полициясы айналысып жатыр. Керекті сараптама тағайындалды. Бақилық болған Мария Сергеева мен Артур биыл шаңырақ көтеруді жоспарлаған, бірақ ол арман бір күнде көкке ұшты. Марияны жақындары қалыңдық көйлегін кигізіп, жер қойнына тапсырды. Енді марқұмның туыстары соттың әділ өтіп, кінәлілер жазасын алады деп үміттенеді. Назкен Еркін, Медет Саматұлы, Мейрам Исабеков, Алматы телеарнасы. Қол астындағы қызметкерге қол көтерген полицей жұмыстан босатылды. Осыған дейін әлеуметтік желілерде ер адамның полицей киіміндегі жігітке қол көтерген бейне жазбасы тараған еді. Полиция департаментінде өткізілген жедел тәртіптік комиссиядан кейін Наурызбай аудандық полиция басқарма басшысының орынбасары, полиция майоры Жақыпаев полиция бөлімінің беделін түсіргені және мемлекеттік қызметшілердің этикалық кодекс нормаларын бұзатын әрекет жасаған үшін ішкі істер органдарынан шығарылды. Одан бөлек бұл бөлімнің бірқатар басшылары да қызметтерінен босатылды.
Полицейский, поднявший руку на подчиненного, уволен из органов внутренних дел. Қол астындағы қызметкерді ұрған полицей ішкі істер органынан шығарылды. Өзіндік қауіпсіздік басқармасы бұл фактіні қылмыстық кодекстің 362 бабы билікті немесе қызметтік өкілеттілікті асыра пайдалану бойынша сотқа дейінгі тергеудің бірыңғай тізіліміне тіркеді. Жамбыл облысында тағы да қайғылы жағдай, бірақ бұл жолы жарылыс емес. Жамбыл ауданының орталығында кәріз жүйесін жөндеген 3 қызметкер уланып ауруханаға түскен. Салдарынан бір тұрғын қаза болды. Қайғылы жағдай туралы толығырақ әріптесім Мерей Баят айтсын. Қайғылы жайт Жамбыл ауданының орталығы Аса ауылында орын алған. Ыбырай Алтынсарин көшесінен Аса су мекемесіне кәріз жүйесінің бітеліп, құдығынан тасып жатқандығы туралы шағым түскен. Мекеме мамандары сонда барып, тазалық жұмыстарына кірісіпті. Кәріз құбырын жөндеуші Қалдыбек Базиев тереңдігі 4 метр болатын құдықта бітеп жатқан қалдықты көріп сонда түседі. Бірақ есінен танып қалған соң екінші, артынан үшінші қызметкер оны алып шықпақ болған. Ақырында үшеуі де газға уланады. Ол жағдайды көрген сыртта тұрған жаңағы Мандыбай Қалмұрат резко маған звондайды. Сол звондаған моментте осы жерге мен келдім. Сөйтіп осы жерде жүріп, көшеде жүрген, осы жерде жаяу жүргіншілерден көмек сұрайды. Сонымен мен бар, соны бәріп шығардық. Бұл жер бұл колодцың ішіне түсуге келген жоқ. Тасымалдауға келді. Тек қана ішіндегі суларды арнайы техника ассенизатормен азайту керек етін. Бұлар енді жұмысты жылдан бітірем деген оймен өздері шешім қабылдап түсіп кеткен сияқты. Өкінішке қарай уланған 3 қызметкердің бірі оқиға орнында қаза тапқан. Марқұмның дәл неден бақилық болғаны әзірге белгісіз, сараптама қорытындысы әлі де шықпаған. Ал ауруханаға жеткізілген 2 қызметкер ыстықта бөлінген нәжіс иісінен улану мүмкін дейді мамандар. Есі барды, бірақ анық емес. Өзінің атын айта алмайды, қайықта жүрген білмейді. Сондай болып келді. Ол бір газдың әсерінен. Осы люктарда зәрден шығады, жаңағы нәжістен шығады. Сонда бір газдар бір жерге жиналып қалған кезде, соны ашқан кезде сразу бірден жиналған газ адамға сөйтіп әсер етеді. Сразу естерін бірден жоғалтады. Қазір уланған 2 қызметкер ем алу үстінде, ал Қалдыбек Базиевті туыстары ақтық сапарға шығарып салды. Айта кетейік, 56 жаста өмірден өткен маман 15 жыл осы мекемеде жұмыс істеген, артынан 3 баласы қалды. Ал мекеме басшылығы қаржылай қолдаудың болатынын айтуда. Мерей Баят, Алматы телеарнасы, Жамбыл облысынан. Алматыда қызыл статусы бар азаматтардың мекемелерге жасырын кірген анықталса, кәсіпкерлік нысан 2 аптаға карантинге жабылады. Бүгінде қалада 21 мыңнан астам ашықпен жұмыс істейтін қоғамдық орын болса, соның 280-і мобильді жобаның көшбасшылары. Мамандар соған қарамастан тәртіп бұзатын мекемелердің саны азаймай тұрғанын айтады. Әріптесім Мерей Қанапиянов жалғастырсын. Әуезов ауданның мониторингтік тобына өткен демалыста тұрғындар тарапынан шағым түсіп, жасырын той өтіп жатқанын хабарлады. Мекеме қызметкерлері ұзақ уақыт есік ашпай қарсылық танытып еді. Онысынан еш нәрсе шықпады. Расында іште 150 адамның қатысуымен той болған анықталды. Кейін су арнасынан арнайы мамандар келіп, құбырды жауып тастады. По мониторингу у нас Әуезов ауданында 6 мониторингтік топ жұмыс істейді. Оның 3-і күнді шықса, қалған 3 топ түнде шығады. Қаланың қызыл аймақта болуына байланысты тұрғындардан өтінерім. Денсаулығымызға жауапкершілікпен қарап, той-томалақты уақытша тоқтата тұрайық. Ал тексеруші топ өкілдері карантин тәртібін өрескел бұзған мекеме иесіне хаттама толтырып, тиісті органға жолдады. Онымен қоймай тығылып жұмыс істеген тағы бірнеше мекеменің жұмысы әшкере болды. Айта кетейік, егер қызыл статусы бар адамдар нысандарға жасырын кірген жағдайда, оларға айыппұл салынып, мекеме 2 аптаға карантинге жабылады. Алматы бойынша 21500-ге жуық кәсіпкерлер ашық бағдарламасы бойынша жұмыс істеп жатыр. Оның ішінде 280 кәсіпкер осы ашық бағдарламасын лидері болып саналады. Маскаларыңызды тастамай киіп жүріңіздер. Жұмысшыларыңызға сотрудниктарыңыз киіп жүрсін, келген қонақтарыңыз киіп жүрсін. Және де жалпы мынау карантиндік ережелерді бұзбауына сұраймыз. Статистикаға сүйенетін болсақ, Әуезов ауданның мониторингтік топтары соңғы аптада 200-ден астам мекемеде тексеріс жүргізіп, 25 заңды тұлғаға айыппұл салған. Мерей Қанапиянов, Рашид Шүкірәлиев, Алматы телеарнасы. Коронавирусқа қатысты ақпармен жалғаймыз. Өткен тәулікте 4322 адам індеттің ілмегіне ілікті. Олардың көпшілігі Алматы қаласында, Қарағанды облысында және Елордада анықталды. Аурудан 6,5 мыңнан аса адам айығып шықты. Жалпы пандемия басталғалы 790 мыңға жуық адам ауруға шалдығыпты. 10 мыңдай отандасымыз кеселдің кесірінен мерт болған.
Коронавирус инфекциясынан 113.402 адам емделіп жатыр. 1800 науқастың жағдайы ауыр деп бағаланса, 216 пациент өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған. Нарықтағы вакциналар жыл сайын 3 миллиондай адамның өмірін құтқарады. Бұл дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәлімдемесі. Қай заманда болмасын, адамзат екпенің арқасында ғана түрлі кеселдерді жеңе білген. Мәселен, әлемдегі ең алғашқы вакцина 18 ғасырда жасалып, миллиондаған жанды шешектен арашылап қалды. Ұтымды тәжірибе осылайша бүгінгі күнге дейін жетті. Осылай деген дінтанушы мамандар еліміздегі негізгі діндерде де адам өмірін қорғау басты парыз екенін айтады. Теолог мамандар антиваксерлердің діни ағымдарға сүйене отырып, вакцинаны қаралап жатқан негізсіз қауесеттеріне сенуге болмайды деген пікірде. Дінтанушылар зайырлы мемлекетімізде діни бірлестіктерде вакцина алудың маңызын жақсы түсініп, насихаттап жүргенін айтады. Нақты ақпараттарға жүгіну керек. Себебі біз білеміз, КМДБ да вакцинация мәселесін қолдайды, православтық шіркеуде вакцинация мәселесін қолдайды. Ал енді жаңағы айтып кеткен азшылық ұсынатын кейбір діни ағымдардың өзінде вакцинацияны қолдап жатқандар бар. Алматыда екпе алған қарт кісілердің де қатары көбеюде. Мәселен, осы уақытқа дейін 60 жастан асқан 110 мыңдай тұрғын вакцина салдырған. Белсенді өмір салтын сергеткен 63 жастағы Наталья Григорьева да иммундау шарасынан өтті. Нахожусь на пенсии. Қазір зейнеттемін. Өзім болашақта ауырып қалмау үшін және айналамдағыларды қорғау мақсатымен екпе алу шешімін қабылдадым. Бүгін қытайлық Sinopharm компаниясының вакцинасын салдырдым. Өзімді жақсы сезінем. Еске салсам, ертең бас санитарлық дәрігердің қаулысына сәйкес 2 компонентті міндетті вакциналау мерзімі аяқталады. Осы ретте қоғам қайраткерлері де еш алаңсыз жұмыс істеп, індеттен қорғану үшін вакцина алуға шақырады. Барлығымыздың да туысымыз, жақынымыз, маңайдағы бірге істеген адамдарымыздың барлығы ауырды, ол дүниелік болып кеткендер де қаншама. Сол үшін бүгінгі ғылымның, қазіргі дамып отырған ғылымның бірден бір айтары осы вакцина. Сондықтан вакцинаны салдыру осы індеттен құтылудың жолы деп ғалымдар айтып жатыр. Мен де қосыламын. Айта кетейін, республика бойынша толық вакциналаудан өткен отандастарымыздың саны 5 миллион 366 мыңға жуықтады. Бұл көрсеткіш бойынша Алматы қаласы бірінші орында тұр. Шаһарда 867 мыңнан аса тұрғын екпенің бірінші құрамдас бөлігін салдырған. Сымбат Ноғай, Сағындық Нарықов, Мейрам Исабеков, Алматы телеарнасы. Ақпарат легін одан әрі тізбектейміз. Бүгін еліміздің жаңа қорғаныс министрі белгілі болды. Мемлекет басшысының жарлығымен қарулы күштерге жетекшілік ету Мұрат Кәрібайұлы Бектановқа тапсырылды. Бұған дейін ол аталмыш ведомство басшысының бірінші орынбасары, республикалық қарулы күштері бас штабының бастығы болған еді. Қызмет жолын осыдан 32 жыл бұрын бастаған офицер әр жылдары басшылық қызметтерді атқарған. Ал жарылыс болған аудандағы қазіргі ахуал қандай? Ауруханада ем қабылдап жатқан науқастардың жағдайы қалай? Ұлағат Арғын баяндайды. Жамбыл облысы Байзақ аудандағы әскери базада болған жарылыстан кейін Нұрлан Ермекбаевтың өзі қызметтен босатуын сұраған еді. Ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев генералдың рапортын қарастырып, өтінішін қабылдады. Экс-министр бұл қызметке 2018 жылы келген еді. Сондай-ақ бұған дейін әскери қоймадағы өртті сөндіремін деп 4 адамның із-түзсіз жоғалғанын хабарлаған болатынбыз. Бүгін оның 3-еуі табылып, жеке бас деректері анықталды. Бәрі де Жамбыл облыстық төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері. Араларындағы ең кішісі Әліби Бексұлтанұлы. Жасы небәрі 22-де еді. Специалисты-кинологи Центра кинологической службы. Оқиға болған жерде қазір саперлар жұмыс істеп жүр. Енді бір адамды іздестіру жұмыстары жүргізілуде. Қазір ол жерде 1000-нан астам тәртіп сақшылары мен әскери қызметкерлер жұмыс істеп жатыр. 100-ге жуық техника бар. Жарылыс салдарынан жарақат алған 28 адам қазір Тараз қаласының нөмірі 1 ауруханасында ем қабылдап жатыр. Бүгінге дейін 4 науқас жан сақтау бөлімінде болған. Қазір олардың 3-еуі жағдайының жақсаруына байланысты травматологиялық бөлімге ауыстырылған, ал біреуінің жағдайы әлі де ауыр дейді дәрігерлер. Ертең 9 адамды ауруханадан шығару жоспарлануда. Науқастарға тиісті медициналық көмектер көрсетілуде.
Байзақ аудандағы жарылыс кезінде қаза болған Мейіржан Айманов қоймада өрт шыққан кезде оқиға орнына бірінші болып келген құтқарушылардың бірі. Ол Жамбыл облыстық төтенше жағдайлар департаменті бастығының орынбасары еді. Өңірде батырдың құрметіне ескерткіш қойылады. Бұл туралы облыс әкімі Бердібек Сапарбаев хабарлады. Бұған дейін Мейіржан Аймановқа халық қаһарманы атағы берілді. Мемлекеттік награда марқұмның ұлына табысталды. Сіздерге қайыр көңіл айтамыз. Тілейтіміз асы жақсы болсын. Өздеріңіз аман болыңыздар, отбасыларыңызда содан былай түнде қайыр болмасын. Бұл қайыр енді тек қана сіздердің отбасыларыңызға түскен жоқ. Бүкіл енді қазақстандықтарға, біздің жамбылдықтарға. Бұл Жамбылдағы әскери бөлімшеге жақын орналасқан дәмхана. Бейнебақылау камерасына жазылған видеодан жойқын жарылыс екпінінің дәмхана қонақтарын бірнеше метрге ұшырып жібергенін анық байқауға болады. Жамбыл облысындағы әскери қоймадан шыққан өрттің неден тұтанғаны әлі де зерттелуде. Келтірілген шығын көлемі де есептеліп жатыр. Жауапты сала мамандарының сөзінше, қазір облыста жағдай біршама тұрақталған, бірақ жарылыс болған Қайнар ауылына кірер жолда блок-бекет әлі де алынған жоқ. Облыс әкімі Бердібек Сапарбаев жарылыс салдарынан қираған үйлер мен бизнес нысандарын қайта қалпына келтіру жұмыстары басталғанын жеткізді. Лағат Арғын, Сағындық Нарықов, Алматы телеарнасы. Ал Жамбыл облысында шаңды дауылдың кесірінен 11 көлік жол апатына ұшырады. Салдарынан бірнеше адам жарақат алып ауруханаға түсті. Өңірлік полиция департаментінің хабарлауынша, жол апаты 30 тамыз күні халықаралық маңызы бар тас жолда болған. Апат себебі анықталып жатыр, қазір сотқа дейінгі тергеу басталды. 30 тамыз 2021 жылы Батыс Европа, Батыс Қытай тас жолының 393 шақырымында Алматы бағытында. Мына желдің салдарынан шаң көтеріліп, осы жолда жол көлік оқиғасы қазір орын алып отыр. Құрметті жолаушылар, жүргізушілер, қазіргі мынау жел тұруына байланысты, мынау табиғи салдарына байланысты автокөлікті басқарған кезде мұқият болуларыңызды сұраймыз. Алматыда жыл басынан бері 132 мың адам әлеуметтік көмек алды. Тек соңғы 7 айда 22 мыңнан аса аз қамтылған азаматқа 1,1 миллиард теңге көлемінде қаржылай көмек көрсетілген. Одан бөлек көпбалалы аналарды қолдайтын бақытты отбасы және іскер ана жобаларына қатысушылар өз кәсібін бастау үшін 757 тегін грант бөлініп отыр. Толығырақ Айолым Көлжігіт тарқатады. 39 жастағы Айжан Жүсіп қызының мамандығы мұғалім. Алайда 4 перзенті бар келіншек ұзақ уақыт жұмыссыз болғанын айтады. Бақытты отбасы бағдарламасының тегін оқу курстарына қатысып, 505 мың теңге көлеміндегі грантқа ие болған. Қазір өзі секілді келіншектерге қызмет көрсетеді. Үйде отырғасын, жалғасын. Бірінен кейін бір кішкентай. Алдым да келдім, ашылды деп жатыр. Сонады, балдарды мұнда кіргіз жерес. Курстарды оқиыз, кәдімгідей мотивация дейді ғой. Сондай бұл үйге кеткім келмеген, шынында керек мына жерге келгенде. Қазіргі мамаларды айтады, кесе кеткіміз келмейді, шыққымыз келмейді деп. Солардың алғашқы бұсы мен өзім болғам, өзім басымнан өтті. Бақытты отбасы орталықтары аналардан бөлек көпбалалы әкелерге де қолдау көрсетуде. Бүгінге дейін 37 ер адам арнайы курстарды аяқтап, оның 15-і тұрақты жұмыспен қамтылыпты. Биылғы жылғы жаңа форматта біз аналарды ғана емес, әкелерді де алдық. Әкелерге жаңағы автосалонның тігу, барбершоп, содан кейін жаңағы телефон жасау деген сияқты әкелерге курстар ұйымдастырылып отыр. Азық-түлік дүкені және цех ашылды. Түрксіб ауданында бақытты отбасы іскер ана магазины ашылды. 2019 жылы бақытты отбасы бағдарламасы аясында іскер ана жобасы да іске қосылған еді. Бүгінде бұл игі бастаманың қолдауымен 757 қыз-келіншек грантқа ие болып өз кәсіптерін бастаған. Тек Медеу ауданындағы орталықта 30 келіншек 3 көрмеге қатысып, өздері жасаған 3 миллионға жуық өнімді сатып табыс тапқан. Жылдың басынан бастап біз 67 ананы тігін курсынан өткіздік. Оның тең жартысы бізде Атамекен бағдарламасына қатысып, бастау бизнес жобасына қатысып, қазіргі таңда 14 ананың грант иегері атанып отыр. Мемлекеттен қолдау көріп отырған аналар өздерінің рахметі ретінде 30 шақты кішкентай нәрестелерге арналған наборларын дайындап қойды.
Бүгінде Алматы қаласында барлығы 24.426 көп балалы отбасы бар. Оның 4.000-ға жуығы бақытты отбасы орталығына тіркелген. Күніне 725 адам қызмет алады екен. Это очень хороший проект. Бақытты отбасы бағдарламасы өте жақсы бастама. Жоба аясында 35 мың адам ақпараттық кеңес алды. 3200 адамға әдістемелік заң бойынша көмек көрсетілді. 30 мың адам базалық тренингтерден, оқыту курстарынан 4 мың адам өтті. Жалпы жыл басынан бері қала халқының осал топтарын әлеуметтік қолдауға 30 миллиард теңгеден аса қаржы бөлініп, нәтижесінде 132 мың адам әлеуметтік көмекке ие болған. Аяулым Көлжігіт, Сағындық Нарықов, Алматы телеарнасы. Алғашқы жұмыс орны жобасы аясында 100-ден аса алматылық түрлі салада қызмет етіп жүр. Игі бастама тәжірибесі жастарда жұмыспен қамтуды көздейді. Себебі еңбек өтілінсіз, екі қолға бір күрек табу оңай шаруа емес. Қазірдің өзінде 100-ден аса мекеме жастарға тұрақты жұмыс беруге дайын. Ал мемлекеттік бағдарламаға қатысу үшін қандай талаптар қойылады? Қай мамандық иелеріне сұраныс жоғары? Әріптесім айтады. Альбина Сағымбековаға университетті тәмамдаған соң бірден жұмыс табу қиынға соғыпты. Басты кедергі тәжірибенің жоқтығы. Бүгінде ол жұмыспен қамту орталығының арқасында тұрақты жұмысқа орналасқан. Резюмем тастап, осы жұмысқа кірдім. Оператормын. Жұмыс жақсы, ұнайды өзімізге. Жана келген машиналардың номерларын жазып, сигнализацияға запись жазып отырамын. Жобаға 29 жасқа дейінгі тәжірибесі жоқ жұмыссыз жастар қатыса алады. Көп балалы немесе аз қамтылған отбасы мүшелеріне, еңбекке қабілетті мүгедектерге басымдық беріледі. Работодатель на основе. Жұмыс беруші келісім шарт негізінде еңбек бағдарламасы қатысушысына тұрақты жұмыс береді. Жастар онда кем дегенде 24 ай жұмыс істеуі тиіс. Халықты жұмыспен қамту орталығы жұмыстың алғашқы 12 айдың еңбек ақысын төлейді. Ол 20 айлық есептік көрсеткіш. Үміткерлер Достық 85 мекен жайы бойынша жұмыспен қамту орталығына жеке куәлігі мен білімі туралы құжат көшірмесін тапсырып, өтінім бере алады. Айта кетейін, онда жұмыссыздарды қолдауға арналған бірнеше мемлекеттік бағдарлама іске асуда. Азаматтар осы жерге келіп, сұрақтарына жауап ала алады. Және де онлайн форматта еңбек кезет сайтынан сұрақтарына толық жауап алады. Және біздің бағдарлама бойынша, жұмыспен қамту бағдарламасы бойынша жастар тәжірибесіне, қоғамдық жұмысқа, әлеуметтік жұмыс орындарына жолдамалар сол жақтан ала алады. Қазір қала бойынша 106 мекеме халықты жұмыспен қамту орталығымен келісім шарт жасаған. Бос орындар бойынша әсіресе техникалық және кәсіптік мамандық иелеріне сұраныс жоғары. Сымбат Ноғайқани Қалуов, Алматы телеарнасы. Өнеркәсіпті цифрландыру және оны дамыту, білім институттардың нәтижелі көрсеткіштерін арттыру, өзінің мамандарын даярлау үшін жаңа стратегиялық мақсаттар дайындалды. Қаныш Сәтпаев атындағы Қазақ техникалық университетінде өткен басқосуға шетелдік біліммен шыңдалған білікті мамандар жиналып, өз жобаларын таныстырды. Первое, мы бы хотели презентовать наше видение. Ең алдымен біз Сәтпаев университетіндегі IT мамандығының дамуын көрсеткіміз келеді. Сондай-ақ 21 ғасырдың нағыз маманын даярлау жобасымен таныстырамыз. Басқосудың шарықтау шегінде цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрі Бағдат Мусин жобалардың маңыздылығына тоқтады. Жиында университет зертханасында жасалған заманауи технологиялар мен IT жаңалықтар назарға ұсынылды. Біз өзіміздің тәжірибемізді бөлісейін деп жатырмыз, біз әріптестермен бірге. Сонымен қатар мына шақырылған ұйымдармен тығыз қарым-қатынасқа тұру және біріккен жобаларды жүзеге асыру. Елбасы кітапханасының өкілдері Женевадағы саясат және қауіпсіздік орталығының басшысымен кездесіп, ынтымақтастық меморандумына қол қойды. Қос тарап Қазақстан тәуелсіздігіне 30 жыл толуына орай ұйымдастырылатын іс-шаралардың жоспарын талқылады. Айта кетейік, Елбасы кітапханасы Женева қаласындағы іс-сапарда жаһандық және аймақтық қауіпсіздік пен дипломатиялық қатынас мәселелеріне қатысты бірқатар кездесу өткізген еді. Елбасы кітапханасы аймақтық және жаһандық қауіпсіздік мәселелеріне үлкен көңіл бөледі. Осы орайда ынтымақтастығымыз практикалық деңгейге шығуы мүмкін. Екі жақты ынтымақтастықтың ортақ мақсаттары мен бағыттарын таба алатынымызға сенімдімін. Бұл күндері Алматының кітапханаларында да айтулы шаралар өтіп жатыр. Солардың бірі Қажымұқан Мұңайтпасұлының 150 жылдығына орай балаларға арналған қазақ елінің алып күш иесі атты көрме. Мәдени жиында жас ұрпаққа аты аңызға айналған балуан туралы деректі және көркем фильмдер көрсетіліп, кітап көрмесі ұйымдастырылды.
Шараның мақсаты осы Қажымқан Мұнайтпасұлының өмірімен балаларды таныстыру, ата-бабаларымыздың мәдени мен дәстүріне сүйене отырып, осы жас ұрпақ арасында мәдени нелерін нығайту, насихаттау, тәрбиелеу. Алматыда қыздар және әйелдер арасында тұңғыш рет джиу-джитсудан халықаралық турнир өтті. Бәсі жоғары додаға еліміздің әр өңірінен және көршілес Қырғыз елінен, Өзбекстаннан барлығы 300-ге жуық спортшы қатысып, өзара бақ сынады. Нәтижесінде Қазақстан құрамасы топ жарып, командалық есепте бірінші орынды алды. Турнир кәсіби тұрғыда жоғары деңгейде өтті деп айта аламын. Қарсыластарым да жақсы дайындалып келген. Алайда мен өзімнің мықтылығымды дәлелдеп, жеңімпаз атанғаныма қуаныштымын. Бұл өмірімде бірінші мәрте бұнда жарысқа қатысып тұрмын. Қатысқаныма джиу-джитсуға 5 ай уақыт өтті. Содан өзімді сынап көрге қаладым, тырыстым. Содан бірінші орын алдым. Одан бөлек әйелдер арасында тұңғыш қара белбеу иегері Мөлдір Мекенбаева жас спортшыларға джиу-джитсу түрлерінен шеберлік сағатын өткізіп, алдағы турнирлерде сәттілік тіледі. Ал ұйымдастырушылар болса, мұндай жарыстар жақын арада тағы да өтетінін айтады. Турнирдің арқасында елімізде джиу-джитсу спортымен айналысатын қыздардың көп екенін біліп, қатты қуанып тұрмын. Осындай нәтижеге жеткенімізді мақтанышпен айта аламын. Сондықтан қатысушылардың санын арттыру мақсатында турнир өткізу ойымызда бар. Құрметті көрермен, бүгінге бөлісер ақпарат тілегі осындай болды. Аман сау болыңыздар, қайраттарыңыз қажымасын.